Ассаламу алейкум. Қалайсыңдар жігіттер? Шүкір Аллаға аман. Сақ сау болыңдар. Шүкір, шүкір, жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар, аман ба? Көңілдер аттансыңдар. Ия, қалдарың қалай? Жақсы еттіңдер ма? Аман, сен жақсы келдік. Шамалғанға кірдік қой. Бұл жерде не деп атайсыз? Бұл жердің аты Ақсу көшесі 84-ші үй. Біздің көшіп келгенімізге 3 күн болды. Кеше жұма күні, 3 күні көшіп келдік. Бәрекелді. Онда біз асыларына телеарнасын білесіз ғой. Соның ішіндегі берекелі шаңырақ бағдарламасымен келдік. Осында Өмірқұл деген ата тұрады деп естіп атыңызға қанығып келдік ата. Жаңадан көшіп келдік десеңізші. Жаңадан көшіп келдік, айналайын. Жақсы айналайын, келгендерің жақсы. Сендер біздің алғашқы қонағымыз, құтты қонақ болдыңдар. Кәне жүріңдер үйге. Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз дәл қазір Алматы облысы Шамалған бекеті маңындамыз. Біз бүгін сіздерді ұлын ұяға, қызын қияға қондырып, өнегелі отбасыға айналып отырған Әмірсейіттер әулетімен, соның ішіндегі Өмірқұл атамыздың шаңырағымен таныстыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Дәу жігіттіңдер, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, қалайсыздар? Ал жақсы, қош келдіңдер жігіттер. Елі отбасымен таныстырып қояйын. Мұра тұрған жігіт Ербол. Менің ең үлкен ұлым. Одан кейінгі Есбол. Екінші ұлым. Бәрекелді. Күйеу балам Еркін. Немерем Еміл. Елнұр. Нұр Ислам. Олдан көрген немерлеріңіз ғой. Олдан көрген немерлер әлі келмей қалғандар бар. Енді қалған апаларыңмен, қыздарыңмен дастархан басында таныстырайын. Бәрекелді. Дастарханға отырыңдар. Ата жаңа шаңыраққа кіріп келе жатып, жақында көшіп келдік. Алғашқы қонағым сіздер деп айттыңыз ғой. Қай жақтан келдіңіздер бұл жаққа? Осы әр шаңырақтың өзінің тарихы болады ғой енді. Сіздердің тарихтарыңыз қандай? Бұл әулет қалай пайда болды? Содан бастайық әңгіме. Мен 1949 жылы Шымкент облысы Түлкібас ауданы Елтай ауылды мекенінде туылдым. Әке шешем сол Түлкібастық, сол Елтай ауылындан. Содан 5 бала шағам бар. 2 ұл, 3 қызым бар. 2 ұл, 3 қызым 3-еуі де осы Алматыға жұмыс бабыма кеп қалды. Біз ауылда кемпір екеуміз қалдық. Содан немерені ары тасыдық, бері тасыдық. Содан бір күндердің күнінде осы үйде Нұрғұл деген келінім бар. Сол немерені алып кеп, алып қайтайық деп ек, ата енді қалыңыздар өсерді деді. Қазір пойызда балдарға метркеңе нотариустер арқылы бекітіп әкел дейді. Сонан кейін осында қап қойдық. 2011 жылы келдік. 2011 жылдан бері қарай 5 бала шағам осында бәрі. Сонымен осында қалып қойдық. Ауылдағы үй жайымыз түгел тұр. Өрді бір оралмандарды отырғызып қойдық, сол қарап отыр. Әлде ауылға қайтамыз ба деген үмітіміз бар. Ағайындарыңыздың бәрі ауылда ма? Ағайындардың бәрі ауылда. Өзім 7 ағайындымын. 3 қыз, 4 бала. Балдардың үлкені мен. Мен 7-ші класс бітіргенде әкем қайтыс болды. Содан шаңырақта үлкені мен болдым да. Оқуға мүмкіндік болмай қалды. Сонан кейін 6 ай шоферлік курсты оқып, бірден отбасын асырауға жұмысқа ертерек кірісіп кеттім. Содан әйтеуір Алланың берген нәсібі шығар. Өзімнен кейінгі бауырларымды, қарындастарымның бәрін орын-орнына жайғастырып, үйлендіріп, әрқайсысына жеке-жеке тамақ беріп, әуелі Құдайдан кейін сол шешем өте данышпан, дарынды, азулы кісі. Қазір ойлап қарасам, қолынан келмейтіні жоқ. Құрақ көрпе тігетін, құрақ жастық тігетін. Бұрын бүткіл ауыл киім кешекті жоқшылық уақытта біздің шешем әкеп тіккізетін. Сынықшылық өнері бар. Бүткіл қол сынған, көкпардан құлаған, ауылда балашаға құлап қалған бәрін қолдарын сап беретін. Мына жас балдардың жауырынын көтеретін, тамағын басатын,
тамақ ашып кетсе, со ауырғандардың барлығы біздің үйде болатын. Әкем не бір қиын заманда, союз кезінде молда болды. Бізді Жуал ауданы бұрынғы Кременевка қазіргі Шақпақ ата ауылына 50 жылы молда алып қап келген. Не бір қиын заманда мен әкем молда алып түзген жоқ, намазын тастаған жоқ. Әкем де шешем де намаз оқыды. Бүткіл қарилар жинап, ораза кезінде барлық жерде ұйымдастырып, ораза тұтқызып, тарауих намазын оқытып, біз ол кезде кішкентай баламыз, ораза біткен кезде қариялардың бәрі жиналып отырып, кәдімгі оразаман қоштасу кезінде сақалдардан жастар ағып көздерінен жылап отыратын. Соны өз көзіме көрдім мен. Өзіміз отбасындағы жетеуіміз анамыздың тәрбиесін көріп, анамыздың айтқанын екі етпей. Біз анамыздан көрген тәрбиені қазіргі өсіріп отырғанның қыздарыма соларға үлгі етіп, Құдайдың мұнысына шүкір, ешқайсысы осы уақытқа шейін бір ретті менің айтқан сөзімді екеткен емес. Жас кезінде балдар балалық қылады, бір нәрсені көшеден алып келеді, рұқсатсыз. Мен көрген кезде бірден тиіп апарғызып тастататым. Ол рұқсатсыз үш нәрсе әкеме, ұрлық жасама, өтірік айтпа, біреудің бір нәрсесін алашыбын аттама деген тәрбиемен өстік. Құдайдың мұнысына шүкір, балдарым, қыздарым барлығы өзімнің көңілімнен шықты. Енді қазір бұл шаңыраққа келгенімізге 3 күн болды. Жұма күні кешке көшіп келдік. Осы екінші балам Есбол қаскелеңге тұрушы еді. Қаскелеңнен осында үйді айырбастады. Сөйтіп осы шаңыраққа көшіп келдік. Құдайдың бергені қазір 5 баладан 21 немерем бар. Алды мына үлкен қызымнан баласы Нұр Мүбарак университетінде 4-ші курс оқып жатыр. Биыл Құдай қаласа бітіреді. Есболдың үйіндегі немерем Нұрислам ата. Күреске қатысады. Жастайынан мектепке барған кезінен бастап жан достықта тұрды, жан достықта күреске қатысты. Қазір Алтын ауылдың мектебінде оқыды. Ол жерде де күреске қатысты. Бір алтын, бір күміс, 2 қола медалі бар. Келешегінен үлкен үміт күтіп отырмыз. Өзім көлік айдадым. Құдайға шүкір 26 жыл бір жерде істедім. Істеген жерімде сыйлы болдым. Біреудің алашыбын аттаған жоқпын. Таза жүрсең, өмірің ұсақ, жолың ашық болады. Сол сияқты үлкен қызым өзіме тартқан деймін. Бір нәрсе болса бәрін айтпаймын, осы үлкен қызым айтсам, үлкен қызым бәрін айтады, сонан бәрі орындалып атады. Барлық орындалып атады. Ортаншы қызым да жақсы, кіші қызым да жақсы. Күйеу балдарым үшеуі де көңілінен шығады. Отбасы құрғаныңызға қанша жыл болды? Отбасы құрғаныма сол 70-ші жылы 25 октябрьде. Мені апарған көлігімді айтайын бе, өзі деп. Запорожецпен апардым. Оғыздегі мықты машинадар солар әдім. Бір жаңа Запорожецпен. Содан бері Құдайға шүкір, Құдай әйтеуір ниетімізді қалыс қылды. Екеуміз өте татып тұрдық. Мен сәл ұшқалақтаумын, сабырсыздаумын. Мен сабырсыз жерімді кемпірім айт, тоқта, кішкене сабыр қыл. Мына жерім мынандай, мына жерім мынандай деп ақылымды айтып отырады. Кемпірімді тыңдаймын. Кемпірімді мені тыңдайды. Осы балашағаның барлығын бағып қағып өсірген кемпіріме алғысым шексіз. Ризамын өмірде. Қазір енді мемлекетіміз егемен, тыныштық. Сол кезде мысалы қиын замандарда да өмір сүрді ғой енді кісілер. Қазіргі бір көп ажырасуға, бір семьяны сақтай алмауға не себептер болып жатыр деп ойлайсыз? Мен отырған жерді айтамын.
айналайын жастар. Қазіргі заман не деген бақытты заман. Бізден бұрынғы адам жаралғаннан бері ата-бабамызда не бір байыңда, не бір ханыңда. Дәл біздің өмір сүргенімізде олар осы өмір сүрген жоқ. Біздің жегенімізді жеген жоқ. Біздің мінген көлігімізді мінген жоқ. Біздің жатқан диванымызда жатқан жоқ. Олар өмір бақи Қазақтың елін, жерін қорғап, ат үстінде тоқымын төсіп, ер тоқымын жастықып жатқан деймін. Енді соның қадірін біліңдер деймін. Қазіргі ажырасып атқандар өте көп. Себеп мына ер кісілерден, еркектерден билік кетіп қалды. Мынау айтамын мен көп жерде. Текті жерден қыз ал деймін. Текті жерден қыз ал деген себебім өскен өнген жерден. Мынау үлкен отбасын, семьяның басшысын, ер адамды тыңдайтын соны жерден қыз ал деймін. Өз басымыз әкем молда болды, атқа мініп бүткіл шақырған жерін бәрінен қамайтын. Сынан жақтан келе атқан атын көргеннен біз үйге жүгіріп кеп алдында тік тұратынбыз. Әкемнің бізге бір ретте ұрсып, я болмаса бір ретте шыбық тиген жоқ. Өйткені анамыз біз солай тәрбиеледі. Әкең келе жатыр, әкең атын байла, әкең тамақ ішсін, әкең жағдайын жаса, әкең демалсын, бізді солай тәрбиеледі. Ал біз де солардың көзін көрген, бала шағымды мен солай тәрбиеледім деп есептеймін. Әке көрген оқ жонар, ене көрген тон пішер дейді. Сол сияқты отбасында не көрсе, бала шаға соны істейді. Сол үшін қыздарды жақсы тәрбиелеу керек. Қыздар жат жұрттық. Кішкентайынан бастап құлағына сіңіріп өсіру керек. Қыздардың дұрысын дұрыс, бұрысын бұрыс деп екі жаққа бөлмей тура шешім айту керек. Мен еш уақытта осы бала шағам бар, қыздарым бар, келіндерім бар. Екі жақты бірдей тыңдап, сөне көйін барып шешім шығарамын. Мен қызым айтып келсе, қызым түгі дұрыс екен деп қоя салмаймын. Екі жақты бірдей тыңдаймын. Сөйтіп барып шешім шығарамын. Сонда жолың ашық болады. Бәрекелді. Қателеспейсін. Енді еркін өсіп, жоқшылықты көрмей, тоқшылыққа бірден кіріп кеткеннен кейін жастар сондай қадамға барып отыр ғой енді. Бірақ енді осындай кішігірім отбасына бір әдемі тәрбиелі қып ұстап отырғандарыңызға Алла разы болсын. Өйткені мемлекеттің бір бөлшегі отбасы ғой. Осындай керемет отбасыларымыз көбейсе мемлекетіміз мықты болады деп есептейміз. Әңгімеңізге Алла разы болсын ата. Құдай қаласа отбасыңыздың тек қызығын, бақытын көріңіз. Шаңырақта береке ұстау үшін әрекет жасау керек. Жұртқа жасағаның алдыңнан қол бұлғап тұратыны да дүниенің кезектігін білдіреді. Әкесі өмірден озған соң анасына демеу, бауырларына пана болған Өмірқұл атамыз өміріне өкінбейді. Інілерін ілгері сүйреп, қарындастарын қанаттандырып, әулетінің әрін кіргізіп, Алла Тағаланың әмірімен әмірсейіттер әулетіне айналды. Бойына қуат, жүрегіне жұмсақтық сыйлаған жаратушысына тәубесін үзбей, бес уақыт намазын бес аспабындай түгендеп отыр атамыз. Кең адам кем болмайтынын, ер болсаң ел қолдайтынын, енді ұл қызына немерелеріне үлгі етіп қазыналы қартқа айналды. Бүгінде бейнетінің зейнетін көріп, құрдастарының құрметіне бөленіп, көшесінің көсеміне ағайынның ақылшысына айналған ақсақал болды. Осының бәрі тілегімді екетпей, тілеуімді тілеген, жанынан орын, үйінен төрін берген ұлдарымен келіндерім, және жоқ болсам жоғыма шыдап, бағыма бұйырған, шаңырағымның сәні болған сәндікіл апаларыңның арқасы дейді Өмірқұл атамыз. Енді атамыздың айтқан әңгімесінің арасынан сіздің де абыройыңыз биік екені ұл-қыздардың арасында, көрген тәрбиеңіздің мықты екені және ұл-қыздарыңызға берген тәрбиеңіздің мықты екені білініп қалды. Сондықтан бір нәрсе сұрайық апа, қазіргі өміріңізге жалпы разысыз ба? Разымыз. 1970 жылы үйлендік аталарыңменен. Содан жаңа келін болып түскенде келсем, жаңа атамыз қайтыс болып кеткен, шиеттей балашаға, үш ұл екі қыз ғой,
Ең кішкентайы 4-ші класс оқиды, 5-6 сондай оқитын. Ылғи майда нелер жа балалар. Содан ауылда магазинге нан келмейді. Жаңағы күніне 2 рет нан жабам да, жа табеншеге жабам олықта. Газда жоқ еді олықта. Соны менен нан жеткізе алмайм, тамақ жеткізе алмайм, аналарға қатты қиналдым. Өзім жаңадан жаңа бөтен жерге келгеннен кейін адам үйренісу қиын ғой. Содан не деп қалады тағы да, мынау енеміз болса азулы болды. Сол кісінің айтқанынан шықпаймыз. Не десе соның айтқанына көніп жүрдік қой. Содан кейін қатты қиналып жүрдім. Жаңа не дейді ғой, жас кезінде пейнет бер, қартайғанда дәулет бер деген рас екен. Шүкір Аллаға сол пейнеттің зейнетін көріп атырмыз. Мына қайындыларым да өз балаларымдай болып қалды. Әрқайсысын жаңа үйлендіріп, бөлек шығардық. Солардың бәрі бізді қазір жақсы сыйлайды. Ауылға барғанда кезек-кезек менен шақырады үйлеріне, күтіп алады, шығарып салады. Жақсы барлығы. Солардан тәрбие алған жаңа балаларымызда, балалар қыздарымыздың барлығы жаңағыдай жақсы жағдайымыздың бәрін жасап тұр. Не керек әкеп береді. Ауырсақ дәрімізді әкеп береді, қолымызды әкеп береді. Балалардың бәрі жаңа асық ойнайды ғой, сонда ауылдас келіндеріміз айтады ғой, барлық балалардың бәрі боқтай жесе сіздің балаларыңыз ақ боқтамайды дейді. Бұлар боқтауды да білмейді. Жаңағы ұрыспадық демекші. Соныменен енді мынау әкенгесін деп әкені әкесін жақсы сыйладық. Жұмыстан келген кезде жаңа мынау тамақ дайын тұрса, барлық папа сіз бастаңыз деп ешқайсы тамаққа қол сұқпай отырады. Бірінші папа бастасаңызшы дейді, осы бастағаннан кейін барып бәріміз жейміз. Сол тәрбиенің арқасы шығар енді балалардың да осындай болып отырғаны, қыздардың да. Қазір жаңа атамыз айтты ғой, енді немерелерімізді біз қарап жатырмыз. Бұл кісілер бір жаққа кетсе, ұлғыздарын бізге тапсырады деп. Сіз немерелеріңізді қалай тәрбиелейсіз? Немереміз жаңа мына үлкен қыздың баласы Мақсат деген баламыз, немереміз біздің қолымызда тәрбиеленді. Мектепті де сол бізде бітірді. Содан бір күні жаңа 3-ші 4-ші класс оқитын сол Мақсат. Неге магазинге жібердік нанға. Мынандай лепешка әкелген. Бір уақытта жүгіріп келді, айтты: "Апа, мен жаңа 3 нанға ақша берсем, мына төртеу беріп қойды" деді. Маған дейді, кейін о дүниеде мен жақсылығымды ақ қояды ғой деп, жаңағы менен қайтадан бір нанның ақшасын апарып төлеп келді. Сол немереміз Аллаға шүкір деп айтайын, мына Нұрмүбәракта биыл 4-ші курсты бітіреді. Ол жаңа неге Астанаға Назарбаевпен кездесуге барып келді. Универсиадада алау дейді ма, соны алып жүгірді ғой. Ерасыл деген немерем Сарағашта медреседе білім алып жатыр. Сол енді немерелердің ортасында екеуміз қайсына керек болсақ, солар алып кетеді ғой. Енді екеуміздің арманымыз шөбірі сүйсек деген арман бар ғой. Құдай қаласа. Құдай қаласа, сол мақсаттарыңызға жетіп, иә, Құдай қаласа, үйлеріңізде тек қуаныш болсын. Немере шөбере келін көріңіз. Ал апа, мынау шаңырақпен 51 жыл дос болыпсыз ғой енді. Осынша жыл араласу, көп адам қолынан келмейді. Қуанышты да, қайғы да бірге болу деген. Сырт көз демейік, бірақ сырын білетін дос ретінде бұл отбасы жайлы не айта аласыз? Біз бала күннен тайғұлындай тебісіп, бірге өстік, бір мектепте оқыдық, және бір ауылдың түлегіміз. Жаңағы ер азаматтың бір жақсы қасиеті мәрттік дейді ғой. Сол мәрттік бұл кісінің бір жақсы қасиеті деп білем енді өзім. Оның үстіне жаңағы бұл шалдың баласы болып, және молданың баласы болғаннан кейін жаңағы жақсы тәрбиеленіп, жақсы сондай бір отбасында өсті өзі де. Біз бала күннен бұның сондай бір жақсы қасиеттерін барлық уақытта байқайтын едік. Тәртіп болсын, жаңағы бауырмашылдық болсын. Көп осы өзімізде үлгі алатын едік осы өмір қолдан. Оның үстіне жаңағы мынау шаңырағы да сондай жақсы қасиетке ие, берекелі, мерекелі шаңырақ деп айтуға болады. Бала шағасы да жаңа өзінің алған тәрбиесіменен өсті. Оның үстіне жаңағы бұның жары Өмірқұлдың, мына Сәндікүл жеңгеміз екеуі мынандай бізге жақсы бауыр, жақсы сіңілер өсіріп, артымыздан өсіріп, өргізіп дегендей жақсы отбасын тәрбиелеп келе жатыр. Және бұл құрдастардың арасында да жаңағы өзі сондай бір ұйымшыл,
барлы вакытта уюмдаштырып, жаңагы отурус болсун, той болсун, сол жерде барлыгымызды осы уюмдаштырып, ана жактан мына жактан кабырластырып, байланыштырып, жаңа бәрімізді сүйтіп турат әлі күнге дейін. Бұл шаңырақтың мынау келіндерін айтатын болсам, келіндері өте тәрбиелі, өнегелі. Соның бәрін мен ойлайын. Бірінші өзінің аналарынан алған тәрбиесі, екінші мынау Сәндікүл жеңгемнен алған тәрбиесі ғой деп ойлаймын. Келсең барлы уақытта бастарында орамалдары, жайылы дастарқаны, сәлемдерін үзбейді, жақсы күліп қарсы алады. Бұл келіндеріме мен барлы уақытта рахмет айтамын. Мысалға Алла Тағала мыңда бір тоба жасаймын. Осындай жақсы адамдармен дос болғаныма, осындай дастархандас болып барлы уақытта бірге тойымызда, жақсылығымызда бәріміз бірге жүргенімізге өте ризамын Алла Тағалаға. Алла разы болсын. Рахмет айналайын, өркенің өссін. Әкеміздің ерекше қасиеті, семьяда бізге ешқашан орыс керістерін естірткен емес. Семья болғаны кейін ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды. Барлық мәселелерін сыртқа шығып, бізге естіртпей шешіп келетін. Ешқашан орыстарын көрген емес біз. Тағы бір қасиеті, үйде ғана емес, көшеде де, жұмыста да, бауырларының арасында да ешқашан жаман сөз айтқызбайтын, барлығын тәртіпке шақырып жүреді. Ағайын туыстардың арасында, ауылда көрші қолаңның арасында бір орыс керіс, бір жанжал, бір нәрсе болатын болса, әкемізге кеп ақылдасып, осы кісі бәрін шешіп береді. Мен 2000 жылдан бері осы Алматыдамын. Осы әкеміз ауылда тұратын. Кеше жүрген жерде бәрі берекеді ғой. Сол үшін әкемізді бері қарай шақырып, әйтеуір амалдап өзіміздің қолымызға алып, сөйтіп қазір бірге тұрып отырық. Жасымыз 40-тан асты, соның әлде осы әкешеміз бұл бір нәрсен шеше алмайтын болсақ, әкешемізбен ақылдасамыз, ауылда да ағайындар бұларды қимай жібермей, өзім шақырып алып байтыр. Қазір Құлайға шүкір, Аллаға шүкір, әкешемізбен бақытты өмір сүріп жатырмыз. Рахмет айналайын, келген таққа адамдарыңа гүл бітсін. Сендерді бір Алла нәсіп еткен шығар. Осы жерден біздің басымызды қосып, бір сұхбат алып, дастарханнан дәм татып, мынау халыққа сендер үгіт насихат, жақсы тәрбие беру үшін жүрсіңдер. Соның бәріне Алла ниеттеріңді қабыл етсін. Рахмет сендерге, осы сендерді көргендер, осындай отбасыларды көргендер, ойланады, осыдан тәрбие алады, болашақта тура жолға түседі деген үміттеміз енді. Қызмет себебінен ауылынан жырақтап, Алматыдан табылған ұл мен қыздары ата-анасын жанына алып, немерелерін қолына тапсырған. Өнегелі әкенің өсиетімен өссін деп, ардақты ананың қасиетін алсын деп, сенген соң тәрбиесін жақсы, тәлімін биік қылып, шөбіре шөпшекке жетсек дейді. Үйдегі ұрыс төрдегі ырысты қайтарып, жақын туысты алыстатады. Сондықтан ер мен әйелдің татулығы бақыттың кепілі. Бауырлардың бірлігі, отбасының әрілігі. Жамандық көрсеткенге жақсылық үйретіп, дауласқанды достастырып, жастарға мәдениет пен әдебиетті насихаттап жүрген Өмірқұл атамыздың өмірі ұзақ болуын тіледік. Міне, біз тағы бір шағын шаңырақ болса да үлкен тәлім тәрбие беріп жатқан Әмірсейіптер әулетімен таныс болдық. Алла Тағала сіздің де шаңырағыңызға баруды жазсын, отбасым заман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болсын.